أحسن الناس خلقا عليه الصلاة والسلام. Адамдардың ең жақсы мінез құлықтысы саллаллаху алейхи ва саллям. وقد لخصت أم المؤمنين رضي الله عنها عائشة هذا بقولها كان خلقه القرآن، يعني إذا أردت أن ترى القرآن أمامك عمليا، يعني من يتخلق بأخلاق القرآن انظر إلى خلق النبي صلى الله عليه وسلم. Және мүміндердің анасы Айша анамыз Аллах оған разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның мінезі Құран еді деп сипаттады. Және Құранды амал етудегі алдыңыздағы көз алдыңыздағы үлгіні көргіңіз келсе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға қарауға болады. Және Құранды өзіне әдеп қылып алу үлгісінде де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям соның үлгісі еді. Қабл аль-бу'са кана юраф бис-садиқ аль-амин алейхи салату ва салам. Ол пайғамбар болып жіберілгенге дейіннің өзінде ол шыншыл және аманатшыл деген атақтармен танымал еді.